2013 жылы мемлекет тужырымдама дин экстремизмге қатысты тужырымдама қабылдады. Мұны соның нәтижесінде көптеген орталықтар ашылды, басқарма ашылды. Бакалавр деңгейінде бізде Құдайға шүкір елімізде дінтану мамандығы бойынша бүкіл талаптарға сай оқыту жүйесі қалыптасқан елімізде. Мұқтаж емеспіз сыртқа барып жаңа оқытуға. Басқа елдермен салыстыратын болсақ, бізде қазір 4 мамандық бойынша Қазақстан елінде оқытылып жатыр. Біреу кезінде дінтану мамандығы ашылған, білесіздер. Одан кейін теология мамандығы бар бізде. Одан кейін ислам тану мамандығы бар. Тағы да бір мамандық қосылды, дінтану және тарих мамандығы. Медресе жай ғана медресе болып қалған жоқ, оны медресен колледж статусына шығарып шәкірт дайындап жатыр. Жоғарғы оқу университеттерінде де арнайы дін саласы бойынша оқытылып жатқан Нұрбөбірек университеттері сияқты бізде жұмыс істеп жатыр. 2012 жылы басталды Арап көктемі дейтін. Қаншама қазақ балдар заңсыз оқып жатыр шетелде. Ата-аналар шықты, ана араб елдеріне соғыс болып жатыр, енді біздің балдарымыз қайтарып беріңдер дейді. Кейбір балдар қаяқта екенін хабарласа алмай жатырмыз дейді. Жаңа Сирия елінде болған, Мысыр елінде дүмпулер болған кезде. Сондықтан бұл жерде заңды болса ғана мемлекет көмек бере алады. Заңды болмаса қалай көмек береді деген мәселе. Кезінде мұқтаждық болды діни білім алу үшін. Барды, шәкірттер үйренді, бірақ нәтижесін көрдік. Осыдан біз сабақ алуымыз керек. Дін мәселесі, діни оқыту жүйесі өз деңгейінде қалыптасқан мына бір мәселе болу керек адам бойында. Мен оқимын осы елде. Ақыр діннің жанашырысың ба? Осы діннің туралығын мен үйретемін. Ғалым ретінде осы елге пайданы тигіземін дейтін жүректе ынта болу керек, жігер болу керек.